Балалар, барлықтарына кеш жарық. Бүгін бізде кезекті біздің ашық сабағымыз үстеу туралы. Қазір көрейін, трансляция басталмады ма? Есіліп көрінсе чатқа плюс деп жібер. Егер сен бұл видео ретінде көріп жатсаң, ютубта онда лайк және комментарий мен сенен күтем. Бұл сенің алғысың, мен алдындағы видеолар және кейінгі видеолар бұл. Білмеймін, мен үшін көрсеткіш болып табылады. Осындай видеоларды тағы да жасайын ба, әлде жасамайын ба деген сияқты. Қазір көрейік, басталды ма, басталмады ма? Все басталыпты. Кеттік, бастайық. Осы видеода нені қарастырамыз? Осы видеода біз қарастырамыз жазылып тұрғандай grammar, frequency, adverbs. Frequency, adverbs дегеніміз не? Бұл бізде жиілікті істеу, жиілікті білдіретін істеу. Іс-әрекет қаншалықты жиі болатынын білдіретін істеулер. Бізде adverbs деген нәрсе бар. Adverbs дегеніміз істеу. Істеу не екенін білмесең, қазақ сабағынан саны үйрету керек еді, қазақ тілі апайынан сұра. Frequency дегеніміз жиілік. Жиілік істеулер мен білмеймін, қазақ тілінде бар ма және әлде жоқ па? Орыс тілінде бар, наречие частотности деп аталады. Қазақ тілінде есімде жоқ. Бұлар міне мынандай етістік болады. He often goes to the pub. Ол жиі барады пабқа. Паб деп нені айтамыз? Паб деп кафе дей салайықшы. Ішетін жерде, біз қазақ мәдениетінде паб деген сөз жоқ. Шетелдіктер паб деген ішетін жер. He often goes to the pub. Ол жиі барады пабқа. Ол пабқа бару деген іс-әрекетті қаншалықты жиі атқарады. Ол жиі атқарады. Ол жиі барып тұрады пабқа. Міне осындай жиі, ешқашан, кейде, анда-санда деген сияқты сөздерді біз қалай не арқылы көрсетеміз? Ол осы adverbs of frequency. Осылар жайлы айтамыз. Жалпы, маған бұл сабақты жасауға мотивация болған нәрсені көрсетейін сендерге қазір. Ол міне мотивация болған нәрсе, ол мынау сұрақ. Мына сұрақты көрсеңдер болады. До конца бару керек па не? Міне, мына 22-ші сұрақ мен үшін мотивация болды. Осы сабақты жасау үшін бір оқушы жіберді. И мен өзім іздедім ютубта, менде ашық сабақ жоқ екен, сондықтан осы сұрақты бүгін талдаймыз. Міне, көрдіңдер ма? Sentence with correct order of adverbs of frequency. То есть, сұрақ не деп тұр? Сөйлемді табындар дейді. Correct order, дұрыс сөз реті бар, қандай істеулердің, жиілік істеулердің дұрыс, жиілік істеулер дұрыс ретте орналасқан сөйлемді табындар деп жазылып тұр. Міне осылай, мұнан бүгін әңгіме етеміз. Түсіндім қалай мына жұмыс істейтін, құдай-ау. Кеттік, мына жақта жазылып тұр. When we want to say how often something happens, it is common to use frequency adverbs. It is possible to use them when you are referring to the past, present or future. Не деп тұр? When we want to say how often, біз айтқымыз келгенде қаншалықты жиі something happens, бір нәрсе болады. It's common to use, әдетте қолданылады, frequency adverbs, жиілікті білдіретін істеулер. It is possible to use them, оларды қолдану мүмкін, when referring to the past, present or future. Осы шаққа, өткен шаққа немесе келесі шаққа, осы өткен шақ, келесі шақ және осы шақ жайлы әңгіме айтқан кезде осыларды біз қолданамыз frequency adverbs. Мен басқа аудармаймын, frequency adverb немесе adverbs of frequency деп айтсақ болады. Кеттік. Мысалы, we often went camping when we were children. We often went camping when we were children. Біз жиі went, бардық, camping. Camping дегеніміз тауға барып шығу, палаткалармен, кәдімгідей тауға бару дейік. Біз жиі бардық тауға. When we were children. Біз бала болған кезде. When дегеніміз кезде. Біз бала болған кезде. Біз жиі бардық. Біз қаншалықты жиі бардық? Біз жиі бардық тау жаққа. Біз бала болған кезде. Міне, қаншалықты жиі барғанымызды көрсетеді. Келесі. I usually go to the gym at lunch time.
қалай аударады? Мен әдетте барамын gym деген спортзал дейік. Мен әдетте барамын спортзалға at lunchtime, обед уақыты кезінде. Мен әдетте барамын, то есть мен қаншалықты жиі барамын. Мен әдетте барамын gymға. Gym деген сөзді қалай жаттап алса болады? Негізі қандай сөзден шыққан? Gymnastic деген сөзден шыққан. Gymnastic деген сөзді алатын болсақ, ол бізде қысқартылғанда gym болып кетеді. То есть gym дегеніміз gymnastic жасайтын жер. Gymnastic дегеніміз спорт, гимнастика дегенді біледі. Спорт жасайтын жерді біз ағылшын тілінде gym деп белгілей саламыз. Сонда мен әдетте барамын gymға at lunchtime. Келесі. Бірақ I will always love you. Керемет сөйлем. Лапша, тағы бір лапша дейсен да. I will always love you. Так, мен бетім бәрі нормально тұру. Мен бетім бәрі нормально тұру. Кешім сұрайым. Міне, I will always love you. Мен always дегеніміз әрқашан. Мен әрқашан сені жақсы көретін боламын. Will дегеніміз бізде келесі шақты көрсетеді. Мен әрқашан сені жақсы көретін боламын. I will always love you. Сонда, мен қаншалықты жиі сені жақсы көретін боламын деген сұрақ қой. Мен қаншалықты жиі сені жақсы көремін? Мен әрқашан I will always love you, baby. Дегенді көрсетеді. Міне, бұл негізгі мысалдар, қазір барлық сөздерге бораламыз. Міне. The following list shows the most common adverbs of frequency, with one that refers to the things that happen most often at the top and least often at the bottom. Қазір мен сендерге түсіндіріп беремін, мынау нені біледі, қараңдар. Төмендегі сөздер жазып тұр. The following list келесі тізім shows көрсетеді the most common adverbs of frequency. Ең жиі кездесетін, ең жалпы кездесетін adverbs of frequency-ларды көрсетеді. With one that refers to, қараңдар, ең бірінші тұрғаны ол жиі болатыны. Ең астында болғаны ол ешқашан болмайтыны. Міне көрдіге always. Always дегеніміз әрқашан. Ең бірінші болған, мен сенеге жаңа айттым. Ең жиі болатын. Ең жиі дегенде міне әрқашан. Always әрқашан. Келесі usually. Usually дегеніміз кішкене әрқашаннан азырақ, ол әдетте немесе өте жиі деп айтсақ болады. Әдетте немесе өте жиі. Өйткені әдет дегеніміз бізде жиі болатын нәрсе ғой. Келесі frequently. Frequently деген сендер кездестірмеген шығарсыңдар, бірақ болашақта егер сендер IELTS тапсыратын болсаңдар, осы frequently деген сөзді сендер қолданасыңдар, өйткені бұл usually және oftenға синонимдас болып табылады. Қараңдар, үстінде жазылып тұр, ja? The following list shows the most common adverbs of frequency. Осы adverbs of frequency дегеніміз не? Adverb дегеніміз үстеу, frequency дегеніміз жиілік. Сонда frequently деген сөз жиі дегенді біледі. Просто жиі. Frequently жиі болды. Келесі often. Often да бізде жиі дегенді білдіреді. Ағылшын тілінде осындай неше түрлі сөздер. Usually, frequently және often, шеуін жиі деп ала салсақ болады. Жиі деп айта бермес үшін осы үш сөзді қатарласып қолдансаңдар болады. Егер болашақта емтихан тапсыратын болса. Келесі бізде sometimes. Sometimes дегеніміз кейде. Кейде, мысалы 50% жағдайда деген сияқты кейде. Келесі бізде occasionally. Occasionally дегеніміз не? Бұл бізде анда-санда. Анда-санда occasionally. Келесі бізде rarely. Rarely дегеніміз сирек. Сирек ол rarely. Бұған қосса болады seldom. Seldom да ол да бізде сирек дегенді біледі. Rarely және seldom бұл екеуі бізде сирек дегенді біледі. Келесі бізде hardly ever. Hardly ever. Hardly ever дегеніміз нені біледі? Ол бізде біледі почти никогда. Почти ешқашан ғой, почти ешқашан. Мысалы, I will hardly ever visit, не дейік? I will hardly ever visit, бірақ біреуді ренжітті. I will hardly ever eat crocodile meat. I will hardly ever eat crocodile meat. Мен почти ешқашан, мен сенің почти ешқашан мен жемеймін крокодилдің етін. Вот мен ойымша мен почти ешқашан жемеймін. I will hardly ever eat. И келесі never дегеніміз ешқашан. Қараңдар, сонда always дегеніміз бізде 100% болса, әрқашан. Never дегеніміз сәйкесінше 0% ешқашан. Hardly ever шамамен бір 3%. Әйтеуір мүмкін болып қалатын шығар, но мен ойымша болмайды. Seldom дегеніміз сирек, rarely сирек, 10% жағдайда, occasionally бір 30% жағдайда дейік. Sometimes 50% жағдайда, usually, frequently, often сәйкесінше бір 70-80% жағдайда. Математикалық түрде айтатын болса. Мен ұнап қалды, мынандай трансляция жүргізген, прям кайф екен, дымда жазбаймын.
Келесі мысалдары бізде бірінші мысал I will always brush my teeth before I go to bed. Қалай аударылады? Мен әрқашан тазалаймын менің тісімді мен төсекке барар алдында. Қараңдар, I always brush мен кешірім сұраймын, мен қате аудардым. Мен әрқашан тазалап жүрмін менің тісімді төсекке барар алдында. Мен әрқашан 100% жағдайда тазалап жүрмін тісімді төсекке барар алдында. Before дегеніміз алдында. Сонда every night деп көрдіңіз. Every night дегеніміз әр түн сайын мен тазалаймын. Келесі мысал. I usually have toast for breakfast. Toast дегеніміз не? Toast дегеніміз сондай нан, қуырылған нан деп айта салсақ болады. Нан дей салайық біз өзімізше. I usually have toast for breakfast. Мен әдетте жеймін тосты, нанды таңғы кезінде мен әдетте нанды жеймін. Мен әдетте жеймін нан. Бізде жеу дегеніміз тек қана eat болып табылмайды. Ағылшын тілінде жеуді have деп айтса болады. Төмендегі описанияда біздің ВК-да группамыз бар. Сол ВК группамызға кіріп, ішінде статьи дегенге бассам болады. Мақалалар, немесе телефон ағылшынша болса articles деп тұрады. Соған басасында ішінде тамақ туралы in English of course деген бір мақала бар. Сол жақта мен ағылшындар тамақ жеу кезінде қандай сөздерді қолданылатынын көрсеткен. Осы have дегенді мен түсіндіріп кеткем. Кімге керек комментарийға жазсаңдар болады, мен сендерге жазамын, немесе мен өзім описанияға мен қыстырып қоямын осы тамақ туралы онда постты. Все окей, солай істей саламын. Келесі. I frequently watch the news before dinner. Мен жиі қарап жүрмін жаңалықтарды. Dinner дегеніміз кешкі ас. Кешкі асқа дейін. Мен жиі қарап жүрмін жаңалықтарды кешкі асқа дейін. Келесі. I often go to the park with my dog. Мен жиі барамын паркқа итіммен бірге. Мен жиі барамын саябаққа итіммен бірге. Жақшан ішінде many times деп тұр. Many times дегеніміз көп рет дегенді біледі. Көп рет. То есть мен көп рет барып жүрмін. Мен жиі барып жүрмін десек те болады. Келесі. I sometimes see him down at the shops. Мен кейде көремін оны төменде магазин жақта. Дүкен жақта. Мен кейде оны көріп жүрмін. Төменде оны дүкен жақта. At particular occasions but not all the time. Particular дегеніміз белгілі. Белгілі жағдайда, тырнақшаның ішіндегі сөзді аударайық. Белгілі жағдайда бірақ әрқашан емес. But not all the time. Бірақ әрқашан емес. Белгілі жағдайда. Particular дегеніміз белгілі. Келесі. I occasionally visit the capital. Мен анда-санда барамын астанаға. То есть capital дегеніміз мемлекеттің астанасын айтады. Мен анда-санда барып тұрамын астанаға. Тырнақшаның ішінде not happening often or regularly. Not happening often дегеніміз жиі болып тұрмайды. Жиі немесе әдетте болып тұрмайтын нәрсе. Осылай сақтау. Келесі. I rarely smoke cigars. Мен сирек шегемін сигараларды. Мен сигараларды сирек шегемін. Жақшан ішінде тұр, it is not common. It is not common дегеніміз, бұл жиі болатын нәрсе емес. Бұл жалпы болатын нәрсе емес. Дегені біледі. Келесі. I seldom have a chance to go to the theater. Менде сирек болады мүмкіндік. Баруға театрға. Almost never. Тырнақшаның ішінде жазылып тұр. Жақшаның ішінде жазылып тұр. Almost never. Almost дегеніміз почти. Почти ешқашан. Almost never, почти ешқашан. Келесі бізде I hardly ever travel abroad. Мен почти ешқашан шетелге саяхаттамаймын. Abroad дегеніміз шетелдер. Мен почти ешқашан саяхаттамаймын шетелге. Мен өте сирек саяхаттаймын шетелге. Деп айтсақ, hardly ever өте сирек. Келесі мысал, I never walk on the weekend. Негізі. Балалар, дұрыстай салыңдар. Менде американский вариант. Сендерге дұрыс болады. At the weekend деп жазған. At the weekend жазыңдар солай егер жазсаңдар. I never walk at the weekend.
мен ешқашан жұмыс істемеймін демалыстарда. Мен демалыстарда ешқашан жұмыс істемеймін. Міне осылай. Мынау бізде мысалдар, ары қарай барамыз. Келесі. Adverbs of frequency can occupy different positions in the sentence. With most verbs, the normal position is between the subject and the verb. With the verb to be, the adverb normally comes after the verb. Қараңдар. Adverbs of frequency can occupy different positions in the sentence. Бірінші сөйлем. Жиілікті үстеулер орын ала алады, әртүрлі жерде сөйлемнің кез әртүрлі жерінде орналаса алады. Can occupy, орналаса алады. With most verbs, көп етістіктермен the normal position is нормальный орналасу бұл between the subject and the verb. Subject дегеніміз бастауыш. Бастауыш пен етістіктің арасындағы орны. Сонда adverbs of frequency негізгі сөйлемдегі орны ол бастауыш және етістіктің арасында болып табылады. Бірақ with the verb to be, егер бізде to be болу деген етістік болса, онда adverb of frequency бізде to be-дан кейін орналасады. Сонда егер бізде кәдімгі етістік болса, онда ол етістіктің алдында тұрады. Мысалы, мен сендерге көрсетейін, мысалда. Міне, мына слайдқа қарасаңдар, барлық adverbs of frequency тура етістіктің алдында. Мұқият қараңдаршы, brush'тың алдында always. Екінші сөйлемде have-ның алдында usually. Үшіншісінде watch, оның алдында frequently. Төртіншісінде go, оның алдында often. See, оның алдында sometimes. Міне, етістік, оның алдында adverbs of frequency. Тағы бір мысал көрсетейін сендерге қазір. Міне мысал, ең соңғы мысал қараңдар, I will always love you. Көрдіңіз ме? Always сөйлемнің қай жағында орналасқан? Always сөйлемнің тура етістіктің алдында орналасып тұр. И бірінші сөйлемде қараңдар, often етістіктің алдында. Usually екінші сөйлемде етістіктің тоже етістіктің алдында. Осы нәрсені жаттап алыңдар. Мысалы, Асқар occasionally visits us on Sundays. Асқар анда-санда келеді бізге жексенбілер сайын. Сонда, occasionally, adverb, occasionally сөйлемнің қай жерінде тұр? Тура етістіктің алдында. Тағы бір мысал. She is often ill in the winter. Мына often қайда тұрғанын мұқият қараңдар. Often тұр болу деген етістіктен кейін. Ол жиі ауырады қыста. Ол жиі ауырады қыста. Негізгі аудармасы. She is often ill in the winter. Ол жиі ауырады қыста. Міне осылай болады. Сонда біз үшін маңыздысы ол сөйлемде орналасқаны. Осын түсініп алыңдар. Хотя мына слайд емес. Біз үшін маңыздысы сөйлемнің қай жерінде тұрғаны. Осын түсініп алыңдар. Кәдімгі етістік болса, етістіктің алдында, болу деген етістік болса, болу деген етістіктен кейін тұрады. Біздің сұрағымызға ораламыз. Міне біздің сұрағымыз 22-ші сұрақ. Мына сұрақты талдап жіберейік. Қараңдар. Неге А жауабы қате? Usually, міне adverbs of frequency. Ол қайда тұру керек? Ол makes-ның алдында тұру керек. А қате. Мына жақта не болады? Usually тура солай makes-ның алдында тұру керек. Мында he бірінші тұру керек. Короче, негізі сөйлем қалай болады? He usually, то есть usually, содан кейін етістік болады makes, міне, he usually makes friends with everybody. Міне, осы бізде F жауабымыз, бізде дұрыс жауап болып табылады. Тек қана F жауап дұрыс болып табылады. Міне көрдік, я, adverbs of frequency тура етістіктің алдында сөйлем he деп басталады. Өзі he деп басталатын сөйлем негізі мына A, B, E, F, H. А, Б, Е, Ф, осы төртеуін біреу болады. То есть Д, С және G сразу қате. Сонда міне іздейміз. H қате өйткені usually makes тұр, бірақ usually makes бізде қайда тұру керек? He-дан кейін тұру керек. Мына G түсінікті қате. Мына Е вариантында ше. Тура солай usually және makes мына he-дің алдында тұруы керек. Осы себепті мынау қате. Міне осылай, мынау күрделі сұрақ болса да, бұл шешілетін сұрақ. Басты сендерге білу керек, жаңағы adverbs of frequency және сөйлемде қалай тұратыны. То есть, жиі, әдетте, ешқашан, анда-санда деген сияқты сөздер сөйлемнің қай жағында тұратыны өте маңызды. Рахмет сендерге балалар. Мына сабақ ұнаса лайк және комментарий қалдырып жүр. Менің ойымша өте керемет сабақ болды. Прям маған да, менің өзіме ұнады. Мен енді түсіндім қалай сендерге сабақ өткізу керек, идиомаларды күтіңдер. Мен идиомаларды түсіндім қалай жасау керектігін. Қазір описанияға салып қоямын ана статьяны, қалай тамақ ішу керектігін. И былай істейік, мынау
Мына трансляцияны кім өзінің стенасына репостқа қояды, соған мен үй жұмысын жіберемін. Үй жұмысы өте пайдалы, үй жұмысына керемет нәрселер бар, сондықтан ол үй жұмысын жасауымыз керек. Сонда өзің страницаны репостқа жасайсың, описанияда менің ВК-м бар, vk.com denso.islav деген ВК бар, соған кіресің, жазасың. Ағай, мен міне ВК страницама репост жасадым, маған adverbs of frequency-дің үстеулердің үй жұмысын беріңізші деп жазасың, болды, сен үй жұмысын жүр. Рахмет саған, сау бол. Пау!